Мен енемнің үйіне келдім. Қазір кешкі сағат 5:30 болып жатыр. Осы үйде міне артымда тұрғандай манты қазандарды дайындап қойдық. Манты істейміз қазір кешке таман. Ал мен қазір бауырсақ қуырамын. Бісміллә. Шолпы қақта. Шолпы. Аны сүзіп алмайын ба? Ол жақта жоқ астында. Міне осындай әдемі-әдемі бауырсақтар шығып жатыр. Иә, бүгін айт мерекесі, 20 наурыз, жұма күні. Бүгінгі ізгі ниет тілектерін барлығы қабыл болсын. Жұма қабыл болсын, ораза айт мерекесі құтты болсын. Келесі Рамазан айынға бәріміздің аман есен қауышуымызға Аллам нәсіп етсін. Құдай қаласа, келе жатқан наурыз мерекесі құтты болсын. Міне, мынау фарш мантыға. Біз картошка қосып істейміз мантыны. Мен тағы да асқабақпен қосылғанды жақсы көрем, бірақ біздің бала шаға асқабақпен жемейді мантыны. Сіздер қандай ішіне салмаларды салып жегенді жақсы көресіздер? Комментарийға жазып кетіңіздерші. Біз 2 мантоварка манты істейміз. 1 мантоварка манты біздің семьямызге, біздің әулетімізге жетпейді. Қазір сол мантылерді түйеміз, келініміз екеуміз. Келінім қамыр жаяды, мен түйемін. Сыртында да жасырынып жүрген ежелгі Дамбул әскерінің жауынгерлері мен халқы да бірінің артынан бірі жиналып жатыр. Қазір олардың саны 100-ге жуық. Өз еріктерімен Манты қазанға қасқандардың барлығын қойып қойдық. Мына жаққа міне подлив істеп жатырмыз. Бірақ подливті біздің үйде тек қана еркектер ғана жейді, балдар жемейді, және мен де өзім жақсы көрмеймін. Оны тек қана еркектердің тарелкасына салып береміз. Ыстықтан бетім қып-қызыл болып кеткен. Балдарға салып беріп жатырмыз. Міне мантыны. Ана манты алюминиевый кастрюль болғаннан кейін, алюминиевый кастрюль болғаннан кейін ол жақта ол манты өте әдемі, жақсы болып піседі, жұмсақ болады. Мантыда сәл сухойлау болады. Аха, пісір. Молодец. Міне, манты көрінісіне. Иә. И жуамыз. Ата. Түсіріп жатырсың ба? Иә, түсіріп отыр ол да. Салауат та түсіріп отыр, ағасы да түсіріп отыр, иә? Иә. Үй жуу. Ай, аға. Мама. Кішкентай қасық. Қанша түсіру керек? Кішкентай қасық деді ғой. Ала берсең. Столда бар еді ғой. Ананы алып бара берсін ба? Яхия ата. Құтты болсын, точка. Мам. Ау. Мика. Мика. Иә, сенікі, иә? Сен алып барасың ба? Сен алып барасың ба? Иә. Жүр, алып барамыз ба? Иә. Аға алып барады, біз түсіреміз, мақұл ма? Иә. Давай. Давай, түсіреміз. Иә. Әне, түсіріп жатыр, иә? Иә. Қазір аға. Көп әртүрлі адамдар. Günay, beri geçeyim mi? Біз мынамен қосып жейміз. Басынан өткен адамға да түсінеді. Соншалықты қиын жағдайда бола. Өткенде мен айтқам, қаланың ішінде 5 теңгеге бармайсыз ғой, екі автобуске қаласы өлдім дегенде 1000 теңгеге барады деп. Не болды? 2 сағат уже 5 теңге. Үйдегілердің бәрі Саған бір нәрсе кете берсін дейді ғой. Ау, ең соңында қай нөмірге жібердің сен? күйзеліске түсеміз. Алдыңғы автобуспен қайтатқан кезде ше. Мында көрдім ба? 55 20-ға жібердің ба? Меніңше, ол Автобустың ішінде. Мақұл, как көремін. Оказывается, виноват, ол виноват емес екен ғой аварияда. Просто ана қапқан балдар. Ақша жоқ деді да, страховканы төлеп. Мынау дәрігердің анықтамалары. Бұлар тамақ жемейсің ба, не? Енді страховка сақтама. Тамақ? А че? Өздері ма? Өте. Диета, что ли? Жоқ. Бірақ біліп қойын. Ал, менің бетім қызарған әлі кетпепті ғой. Мантыны жеп алдық. Бүкіл ыдыс аяқты келініміз екеуміз жуып алдық. Пирогпен енді қазір шай ішеміз. Міне, бүкіл ыдыс аяқты жуып қойдық. Төңкеріп, кептіріп. Міне, мына жақта. А енді пирогпен шай ішеміз. Міне, шай қойып қойдық. Өте дәмді болған манты. Осыменен бүгінгі менің видеом бітті. Менің видеома лайк басып, комментарий қалдырып, менің каналымды қолдап кетіңіздер. Келесі менің видеоларымда кездескенше, достар, сау болып тұрыңыздар.